Достар, бізде дейтін жиналып дайындалдық. Енді тек Түркістанда қалған бір жер бар, Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне. Ол жаққа барып енді толықтай түсірмейміз, азғантай қылып, себебі енді үлкен рухани сондай жер болғасын біздер түсіргіміз келмейді. Енді одан бөлек біздің киімдеріміз дайын тұр, қолын дайындап қойдық. Қыздар да күшті болып дайындалды. Акон деген бүгін ерекше. Сен жаңа помаданы көрсетемін дедің, көрсетші ал күшті болып. Жоқ, бүйтіп көрсетші шығарып. Бүгін дейтін помадасы вообще күшті болып тұр. Біздер киімдерді жинап дайындалған себебіміз қазір бірер сағаттан кейін Шымкентке жолға шығамыз. Кеттік, дайынсыздар ма? Шымкентте салатын боламыз. Достар, біздер Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне келдік. Бұл дейтін Қазақстандағы ең рухани маңызды жерлердің бірі. Бұның қасында Есім хан, Токе хан және Рабия бегімдер жатыр. Оның ішіне қазір полностью кіріп көрсетіп боламыз. Мұнда жөндеу жұмыстары жүріп жатыр екен. Тайқазан мына жерде полный ремонт болады. Қожа Ахмет Яссауидің кесенесіне басынан жатқан жердің бәрін көрдік. Сіздер енді біздер енді баяғыда барлығымыз оқыдық қой. Әдебиетте оқыдық, Қазы Дауысты Қазбек биді оқыдық, 300-дің басын қосқан Абылай ханды оқыдық. Барлық 450-ден астам адам жерленген осы кесененің ішінде. Оның ішінде 300-дің хандары бар. Барлығында біздер тарихта кезінде оқыдық, әдебиеттен оқыдық, Қазы Дауысты Қазбек би. Енді оқығандардың барлығын бастарына зиярат етіп келдік. Оның барлығы ішінде осында жатыр екен. Түсіндіріп айтып берді, көрсетті. Енді келіңіздер. Ең бірінші келетін жер осы жер екен. Келіңіздер, келіп жатсаңыздар зияраттарыңыз қабыл болсын. Біздер Қожа Ахмет Яссауи кесенесінен шықтық. Мына жерде түйелер жүр, жылқылар жүр. Келіп қыдырып, сылтау үшін барлық заттар жасалған екен. Қазір дала түйен, караван келатыр міне. Караван келатыр, жүк алып келатыр. Ассалаумағалейкум. Біздің жер асты мешітті көрдік. Ладно, 99 есімі жазылған жағында. Мәжіліс болып отыр. Мәжіліс елер, зікіршілер, ескінелер. Қайсы мәжіліс оқиын? Құлет жер асты мешіттің макеті. Осының үшін макет екен. Қазанда. 12-15 ғасырдағы қазан темірден. Ақкүл бәрін қызықтап қарап отыр. Маған сан қызық бақайсың. Түркістанда медресе дейтін бар. Медресе деген кезіндегі мектеп сабақ оқытады. Жай намаздардан қара. Аның үстінде намаз оқыған. Арыстан баб кесенесі екен. Арыстан баб деген Ақкүл. Қожа Ахмет Яссауидің ұстазы. Түркістанда медреседен қара. Ұстау болмайды екен. Әулие Құмшы ата жер асты мешіті. Қожа Ахмет Яссауидің 60 жаста кейін өмір сүрген жер асты. Міне. Қожа Ахмет Яссауи 60 жаста кейін өмір сүрген жер асты мешітінде. Шығады екен дауысы. Жайсынан да насып қалмасын. Қазір. Сен де садикте болды ғой, сонда білесің ба? Кесененің алды жағына келдік. Ар жағына полын айналып ішіне кіріп, зиярат етіп, нандарымыз оқып. Шығыс моншасы деген 16-20 ғасырлар. Су өлмесі. Сулар қайнап дайын тұратын болмаларды. Су өлмесі. Тазалық бұрышы. Тазалық бұрышы. Қожа Ахмет Яссауи кесенесінің қасынан базарға кетіп кішігірім шағын базар. Тақиям жүгі тақия алайын деп. Анасын мінесің, ойнай. Әдемі болып тұр. Ойнай мынаны. Қайсына, сендер не алдыңдар? Аха. Сенікі қандай? Қандай түрі? Мынандай. Элза ма? Сенікі Барби ма? Ақкүл? Жоқ, менікі принцессалар. Әдемі болып алып жүріңіз сразу кеден.
осылай әдемі болып тұр. Киіп жүре берсем қалай осылай? Киіп жүре берсем қалай жақсы ма? Киіп жүре берсең. Бакан базар баяғы базардың іші ғой. Баяғы базарлар болады ғой. Ескі уақыттағы базардың іштерінде жүреді ғой бай. Түрк киноларында болады, қазақтың ескі киноларында болады, осылай базарлардың іштерінде. Дәл сондай Қожа Ахмет Яссауи кесенесінде сондай екен. Қала жақтан келеді, қала жақтан бүйтіп келеді да. Қарай кесенеге қарай шығып келеді да. Бұнда ма? Так, енді қайсыны аламын? Үйге ал. Қандай ал? Принцесса. Принцесса түрінде. Мынандай бүйтіп суды шығаратын ғой бүйтіп. Бұнысы Элза. Үстінде кімдей? Элза, қара.